Егер мемлекеттік қызметкер немесе жас отбасы болсаңыз, жеке пәтерге қол жеткізу әлде қайда қиын. Сарапшылардың айтуынша, елімізде баспанаға мұқтаж жандардың саны аз емес, 2 миллион 300 мың адам. Егер құрылыс компаниясымен үлескерлік келісім жасап, немесе тұрғын үй құрылыс жинақ банкіне қаражат салыңыз келмесе, қалаған үйіңізге қалайша тез қол жеткізуге болады. Көпшілік ипотека алғысы келмейді, себебі тиімсіз. Армысыздар, эфирде құрылыс жобасы және мен Хасен Молдабаев. Бүгінгі хабарымызда мемлекеттің қарапайым азаматқа баспананы алу үшін қалай көмектесе алатындығын айтамыз. Нұрлы жер бағдарламасы. Бұл ұлттық экономика министрлігінде әзірленіп жатқан жаңа құжат. Мамандардың айтуынша, аталмыш жоба баспана мәселесіне байланысты көптеген бағдарламаларды біріктіреді. Ел президентінің тапсырмасын орындауға бағытталған жұмыстың механизмі дайындалған. Бұл жолы бұған дейін мемлекеттік бағдарлама бойынша жеңілдіктерге ие бола алмаған жандардың да жағдайы ескерілген. Құжаттың талап ережелерін түсіну үшін жобаны талқылауға жиналған парламент мәжілісі депутаттарының жиынына қатыстық. Программа предусматривает субсидирование ставки. Бағдарлама екінші деңгейлі банктердің төлемдерін субсидиялауды қарастырады. Мәселен, соманың 7% мемлекет өз мойнына алады. Мұндағы басты талап банктің несие алушыға беретін жалпы қаражатының үстемақысы 17%-дан аспауы керек. Бағдарлама бойынша тек дайын жаңа үйлерді ғана емес, тұрғын үй құрылыс жинақ банк арқылы қайталама нарықтың баспаналарын алуға болады. Депутаттардың пікірінше, бұл бағдарламаның тек ел азаматтарына ғана емес, құрылыс нарығында да пайдасы тиет. Халыққа берілетін несиелерді субсидиялаудың арқасында құрылыс саласы жандана түседі. Экономикаға қаржы құйыла бастайды. Жоба жүзеге асырылғанда баға белгілеу көрсеткіштері де өзгереді. В этой программе предусмотрен целый ряд мер. Баспана сөзсіз, ел тұрғындары үшін қол жетімді болу керек. Бұл бағдарлама қазақстандықтарға екінші деңгейлі банктер, тұрғын үй құрылыс жинақ банкі, құрылыс салушылар арқылы қалаған шаршы метрін тез сатып алуға мүмкіндік береді. Сондай-ақ жобаның арқасында саладағы үйлердің құны арзандайды. Көптеген баспанасы жүрген ел тұрғындары армандарына жетіп, ұзын сонар кезек азаяды. Улучшить свои жилищные условия и получить свое жилье. Құжатты әзірлеушілердің айтуынша, мемлекеттік бағдарлама күшіне енгенде бірнеше бағыт бойынша оң өзгерістер орын алады. Мәселен, жеке тұрғын үй құрылысы артады, ипотека салымшыларының саны ұлғаяды, баспаналы болуға ниеттілердің кезегі тезірек жылжиды. Приоритетными направлениями программы являются: біріншіден, ипотекалық несиелерге қолдау көрсетіледі. Екіншіден, құрылыс компанияларының қарыздарын жеңілдету арқылы құрылыс салушылардың жұмысы ынталандырылады. Үшіншіден, тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің салымшылары үшін несиелік баспана құрылысы көбейеді. Ұлттық экономика министрлігінің мәліметі бойынша 2017 жылы 120 миллиард теңге сомасына жеңілдетілген несие беру үшін республикалық бюджет есебінен 10 миллиард теңге бөлу қарастырылған. Бұл қаражат 8 мың ипотекалық қарыз беруге жетеді және халық 560 мың шаршы метр баспанаға қол жеткізеді. Ал ипотекалық несиенің көлемі ұлттық экономика министрлігінің есебіне сәйкес 18% артады. Решить проблемы с дефицитом жилья, да. Мемлекет тарапынан нарыққа қолдау көрсетуге бағытталған бастамалардың барлығы игілік. Бұл ұсыныстың ең басты мақсаты – нарықты дамыту. Әрине, жоспардың 100%-ға орындалуы екіталай. Есесіне бағдарлама нарықтың барлық мүшелеріне тиімді болады. Мәселен, кәсіби қауымдастық үшін де, баспананы сатып алатын тұтынушы үшін де жеңілдіктер қарастырылған. С помощью этой программы насколько на 100%, на 50% посмотрим. Құрылыс нарығы сарапшыларының айтуынша, мемлекет тарапынан мұндай бағдарламаны әзірлеу бастамасының өзі игілік. Жоба банктерді, тұрғындарды және құрылысшыларды қолдауға бағытталған. Мәселен, бағдарлама арқасында банк секторы жаңаша серпінмен жұмыс істей бастайды. Әлеуметтік тұрғыда баспаналарға деген тапшылық азаяды және құрылыс нарығы жандана түседі. Любая инициатива, которая... Баспана тапшылығы мәселесін шешу әбден мүмкін. Аталмыш бағдарламаның ұсынатын механизмдері осы мақсатта бағытталған. Нарықта әлеуметтік тұрғын үйлерге деген тапшылық бар. Меніңше, бұл сұранысты осы жобаның арқасында қамтамасыз етуге болады. Ал жоспардың қаншалықты орындалатынын уақыт өте келе байқай жатармыз. Бір жылдың ішінде науқанның қаншалықты қарқынды орындалып жатқанын көреміз. Дегенмен тапшылық азаятынына сенімдімін. Так и для непосредственно конечного потребителя.
Ұлттық экономика министрлігі ауданы шамамен 70 шаршы метр болатын пәтердің бір айлық төлемақысы қанша болатынын да есептеп қойған. Сонымен Астана мен Алматы қалаларының тұрғындарын несиелендіру үшін бастапқы сома 20 миллион теңге болса, қалған аймақтар үшін 15 миллион теңге. Несиелеу мерзімі 15 жыл. Осы орайда үстеме төлем 17%-дан аспауы керек. Нәтижесінде несие бойынша орташа айлық төлемақы сомасы алматылықтар мен астаналықтар үшін шамамен 158 мың теңге болса, өзге аймақ тұрғындары үшін 116 мың теңгені құрайды. Бұл нарықтағы көрсеткіштен 30%-ға кем. Сарапшылардың айтуынша, құрылысшыларда үйлерінің сапасын төмендетпестен өзіндік құнын арзандатуға тырысады. Яғни, баспаналардың бағасын жасанды қымбаттату жағдайлары азаяды. Нәтижесінде жалпы нарық бойынша баға саясаты әділ жүргізіледі. Те условия, которые предложены для профессиональных... Нарықтың кәсіби қатысушыларына ұсынылатын шарттар құрылыс салушылар үшін тиімді болуы мүмкін. Ол үшін құрылысының өзіндік құнын азайту мәселесі шешілу керек. Өйткені Астана мен Алматы қалаларындағы баспана құны шарықтап тұр. Ал кейде баға мен сапаның сәйкессіздігі байқалады. Осы орайда ел бойынша құрылыс нысандарының құнын жүйелендіруген маңызды. На территории Алматы или любого другого города Казахстана. Сондай-ақ жеке баспана құрылысына қатысты сұрақтар да ескерілген. Яғни, азаматтардың қалаған жер телімдері бөлінгенде, барлық коммуникациялық желілері тартылған, құрылысқа дайын аумақты беру мүмкіндігі қарастырылған. В этой программе заложены такие механизмы, которые позволяют через... Бұл бағдарлама механизмдері тұрғын үй телімдерін тиісті инженерлік коммуникациялармен қамтамасыз етуге бағытталған. Бұл жұмыстар жергілікті атқарушы органдар арқылы жүргізіледі. Құрылысқа кіріспес бұрын тұтынушы таңдаған жеріне су мен жарықтың тартылғанына сенімді болу керек. Бұл негізгі талаптар. Онсыз жеке тұрғын үй құрылысы басталмайды. Ұлттық экономика министрлігі депутаттарға құжатты таныстыру кезінде пилоттық жоба аясында 2 жыл ішінде әр облыс орталығынан 10 мың адамнан қатыстыру жоспарланғанын да атап өтті. Сондай-ақ бір сәулеттік стилде коттеджді қалашықтар салу ұсынылып отыр. Ал Астана мен Алматы қалаларында, аудан орталықтарында және моноқалаларда жыл сайын жеке тұрғын үй құрылысына коммуникациясы тартылған 30 жер телімінен бөліп отыру қарастырылған. Пилоттық жобаға сәйкес бір сәулеттік стилмен 2 жыл ішінде әр облыс орталығында шамамен 10 мың жер телімі тапсырылады. Барлық нысандарды бір құрылыс салушы жұмыс істейді. Сондай-ақ Алматы мен Астана қалаларының маңында, аудан орталықтарында және моноқалаларда жыл сайын инженерлік инфрақұрылымы тартылған 30 мың жер телімі жеке тұрғын үй құрылысына беріліп отырады. Бұл мақсатқа 30 миллиард теңге бөлінеді. Бұған дейін жеке тұрғын үй құрылысына мұндай үлкен сома жұмсалып көрмеген. Жеке тұрғын үй құрылысына бөлінетін телімдерге инженерлік желілер мен инфрақұрылымдарды тарту үшін 1,5 триллион теңге бөлінеді. Құжатты әзірлеушілердің есебіне сәйкес, мемлекеттік бағдарламаның арқасында жыл сайын ауданы 100-200 шаршы метр болатын 42 мың үй салынып отырады. Пилоттық жобаға сәйкес 1 шаршы метрдің құны 120 мың теңге болады. Айта кетейік, жер үйлердің құрылысына деген сұраныс көбінесе оңтүстік Қазақстан мен Маңғыстау облыстарының тұрғындарынан түсіп отыр. Депутаттар мен сарапшылардың айтуынша, мұндай бағдарлама баспана тапшылығын біршама азайтады. Өйткені, тұрғын үй құрылыс жинақ банкі бағыты бойынша көп пәтерлі үйлердің және жеке баспаналардың құрылысы бірден артатыны сөзсіз. Человек не может сидеть и ждать, когда к нему что-нибудь свалится. Он может действовать. Біз халыққа қолдау көрсетуіміз керек. Жеке тұрғын үй құрылысына бөлінген жермен бірге, біз тұрғындардың коммуникациялық желілерді тарту мәселесін шешіп береміз. Бұл да үлкен көмек. Баспана тапшылығы еліміз бойынша өзекті сұрақтардың бірі. Аталмыш бағдарлама сол тапшылықты азайтуға бағытталған. А там их 5 человек, допустим, то уже это половина так темы мы снимаем, да? Халыққа ипотекалық қарызды субсидиялауды ұсынатын мемлекеттік бағдарламасы бар елдер аз. Сондықтан мұндай мүмкіндіктерді қалт жіберіп алмаңыз. Бөтен біреудің пәтерін жалға алған үшін қомақты қаражат төлеудің орнына өз баспанаңа қаржы салған әлдеқайда тиімді. Осы орайда жаңа мемлекеттік бағдарламаның алдына қойған басты мақсаты тұрғындар үшін пәтерлердің қол жетімділігін арттыру. Әзірге осы эфирде болған құрылыс жобасы және мен Хасен Молдабаев. Хабарымыздың электрондық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Келесі жүздескенше сау болыңыздар.